Қараңыздар, кеше ғана товар алып, бәрін толтырып, мынаны жаңағы толтырдық, иә. Қараңыздаршы, мынау полка пустой, анау уже полупустой, ана жақтағы полупустой, иә. Товар міне өтеді. Япония, Германия, Франция, Швейцарияның заттары. Өздеріңізге өндірушіден тікелей арзанға алам десеңіздер, тікелей Гринлифтің өзінің не, фирменный магазиніне келіңіздер. Фирменный магазинде сіздер оригинал аласыздар, без подделки, без посредников. Сіздер арзанға аласыздар, еще сол үшін табыс көзін аласыздар. Ал базардан алсаңыздар, сіздерге ешкім табыс көзін бермейді и подделка алуларыңыз мүмкін. Сондықтан Гринлифтің өзінің фирменный магазиніне келіңіздер. Сіздер білесіздер, фирменный товар фирменный магазинде ғана сатылады, а подделка любой Каспиде, базарда сатыла береді. Сондықтан оригинал товар елдің бәрі өндірушіден тікелей алған бізге келіп алады, сол үшін табыс көзін береді компанияның өзі. Зонтикті ашып қалсайшы. Майгүл ханым. Бері қара. Подписаться еткен адамға не подарок? Үш адам Зонтик, сияды ғой кошелек мынаған. Деген бар, үш адам сиятын. Еще бар ғой, мынау жел тұрғанда бар ғой, қайқайып кетсе де, қайтадан орындала салады, орнына тұра салады. Білмеймін, бағасын сұрамай ақ қойыңдаршы менен. 5000 бірдеңке.